Я құрметті көрермен, дәл осындай әуелеткен әннен кейін біз бағдарламаны одан әрмен жалғастырамыз. Осы орайда біздің қонақжай студиямызда тағы да бір керемет хабарлама келіп жеткен екен. Олай болса, оқып тағы да бір құрметті көрерменнің көңіл күйін көтеріп қоюға рұқсат етіңіздер. Сәлеметсіздер ме? Бүгінгі мереке құтты болсын. Осы мерекені пайдалана отырып, ата-анама үлкен алғыс айтқым келген еді. Анамның есімі Айгүл, әкемнің есімі Мұратбек. Осы өмірге әкеліп, осы дәрежеге жеткізгені үшін мың алғысымды білдіремін. Баласы ержігіт ата-анасын құттықтап қоя салыңыздаршы деді. Ержігіттің ата-анасы Айгүл ханым және Мұратбек мырза, сіздердің балаларыңыз үлкен жетістікке жетіп отырғандығын бүгінгі телеарна ұжымында жақсы біледі. Әрбір күндеріңіз қуатты, әрбір күндеріңіз шуақты болсын. Алғыс айту күнінде керемет көңіл күймен өткізуге тілектеспіз. Енді осы орайда алғыс айту күннен бөлек бүгін жаңа бір керемет дүниені назарларыңызға ұсынған болатынбыз. Бүгін тағы да алғыс айту күнімен қатар дүниежүзілік азаматтық қорғаныс күні. Осы орайда біздің қонақжай студиямызға келіп жайғасқан қонақ бар. Әріптесім Магнит таныстырып өтсе. Бүгін азаматтық қорғаныс күні, осы мерекеге орай дәл қазір Шымкент қаласы төтенше жағдайлар департаменті азаматтық қорғаныс басқармасының бастығы Нұржан Қарагөзов студиямызда қонақта. Қайырлы күн. Қалыңыз қалай? Көңіл күйіңіз қалай? Ерте оятып алмадық па сізді? Жоқ, біздің таңда ерте бастаймыз. Керемет, саламатсыздар ма, Шымкент қаласының тұрғындары мен қонақтары. Бүгінгі алғыс айту күнімен қатар бірінші Наурыз азаматтық қорғаныс күні болып табылады. Ана атының өзін жаңа өзіңіз таныстырғандай халықаралық азаматтық қорғаныс күні таныстыра кетсем. Бұл бірінші Наурыз деп танылғаны 1990 жылы халықаралық бас ассамблеясының 9-шы сессиясында бірінші Наурызда азаматтық қорғаныс күні аталып өтілетін болған. Ал Қазақстан Республикасының аумағында бұл аталмыш іс-шара 1997 жылдан бастап осы 1 наурызда өзінің кәсіби мерекелік тұрғыда аталып өткізіледі. Тамаша. Жалпы қос мереке қатар келген күн екен ғой бүгін. Бүгінге қандай жоспарларыңыз бар? Қандай іс-шаралар ұйымдастырып жатырсыз? Кімдерге алғыс айтамыз, кімдерді азаматтық қорғаныс күнімен құттықтаймыз? Бұл ретте енді қазір ауыз толтырып айтатын іс-шаралар көп. Бүгінгі күнімізді алғыс айтумен қатар бүгін Шымкент қаласы аумағында орналасқан Еңбекші ауданында орналасқан 127-ші жалпы орта мектебі бар. Мектептің басшылығын алғысымды айтқым келеді. Неліктен? Өйткені бүгін 127-ші мектепте Шымкент қаласының төтенше жағдайлар департаментінің ұйымдастыруымен ашық есік күнін өткіземіз. Бұл ретте ашық есік күнінде жедел құтқару жасағын және апаттар медициналық орталығын сонымен қатар қала аумағындағы құрылған азаматтық қорғау қызметтерін тарта отырып қаладағы орналасқан 130-дан астам мектепке біз онлайн видеоконференция арқылы Шымкент қаласының төтенше жағдайлар департаментінің қызметін және азаматтық қорғаныс саласындағы атқарылып жатқан жұмыстар және өз-өзін қорғау немесе табиғи техногендік жағдайдағы алғашқы іс-әрекеттерін видеоселектор арқылы дәріс ретінде насихаттайтын боламыз. Сонымен қатар сөзімді жалғай кетсем, сағат 16:00-де 1 наурызда Шымкент қаласындағы Әл-Фараби ауданындағы орналасқан Наурыз алаңшасында, яғни Наурыз паркінде тағы да азаматтық қорғау қызметтерін қамти отырып, қала тұрғындарына төтенше жағдайлар департаментінің қызметін және маңыздылығын жеткізетін боламыз. Бұл ретте біздің төтенше жағдайлар департаментінің қызметкерлерімен тұрғындардың арасындағы байланысты кеңінен арттыру мақсатында брошюркалар тарқатып, үгіт насихат парақтарын тарқатып және төтенше жағдай кезіндегі алғашқы іс-әрекеттерін атқаратын үгіт насихат жұмыстарын жүргіземіз және әр осы бағдарламамызды қызықтығы өткізу мақсатында концерттік қойылымдар болады және 65-06 әскери бөлімінің басшылығын алғысымды айтқым келеді. Неліктен? Өйткені біздің атқаратын іс-шараларға өзінің оркестрін сүймелдеуге бізге қолдау көрсетіп бірге атқаратын болдық. Және де тағы да бір үлкен маңызды дүниелердің бірі бүгін сағат 10:00-де құлақтандыру жүйесін республикалық тексеру жүргізілмекші. Осы туралы айтып берші, жалпы бұл іс-әрекет не үшін маңызды? Жаңа өзіңіз айтып өткендегідей, бұл сөздің бастамасы республикалық азаматтық қорғаудың құлақтандыру жүйесі. Бұл республика көлемінде сағат 9:00-ден бастап 12:00-ге дейін
азаматтык коргоодун кулактандыруу жүйөсүн дабыл каккыштар аркылуу байланышын пысыкталатын болот, ягъни текшерилетин болот. Жарты сааттан кийин, я? Я, биз саат Шымкент каласы боюнча саат 10:00'дө жоспорлоп отурук. Ягъни бул дабыл каккыштардын республикалык кулактандыруу башкаруу пультунун жергиликтүү аткаруучу органдын арасындагы жүйө калай жумуш аткарат. Сонун менен катар бизде кала аумагында 141 осунда электр дабыл каккыч сиреналар орнотулган. Бул өздөрүңүзгө маалым. Биз жоспорго сайкес ар өзүнүн мерзиминде канчалыкты жарамды немесе жарамсыздыгын аныктап, жоспорлуу түрдө пысыктап отурабыз. Ал бүгүн азаматтык коргоонуу күнүнө орай аталмыш чара өз кезекті реттік жалғасын табады. Бұл ретте Шымкент қаласының тұрғындарын және қонақтарын алаңдаумауға шақырамын. Бұл ешқандай да қазіргі әлемдік жағдайға байланысты қатысы жоқ. Бұны өзіміздің жоспарға сәйкес жүйелі түрде атқарылып жатқан іс-шаралардың бірі болып табылады. Жалпы енді Нұржан мырза, бұл қаншалықты жиі өткізіліп отырады? Ай сайын ба, әлде апта сайын ба? Бізде қала көлеміндегі өзіміздің төтенше жағдайлар департаментінің жоспарына сәйкес ай сайын дайындығын пысықтап отырамыз. Сонымен қатар бізде республикалық команда штабтық оқу-жаттығулар бар, және жоспарлы үлкен көлемдегі оқу-жаттығулар өткізілетін кезде құлақтандыру жүйесін дабыл қаққыштар арқылы қосып пысықталады болады. Пысықталатын болады. Енді дәл осы құлақтандыру жүйесі әрине бетін аулақ қылсын дегенмен қандай төтенше жағдайларда жүзеге асуы мүмкін жалпы? Бұл құлақтандыру жүйесі табиғи және техногендік төтенше жағдайларға арналған. Сонымен қатарына бейбіт уақыттан соғыс жағдайға көшкен кезде халықтың назарын, баршаңыздың назарына арқылы пәрменімен аулап, ары қарай халықтың іс-әрекетін түсіндіруге бағытталған. Бұнымен құлақтандыру жүйесімен қатар хабарландыру бойынша айта кету жөн. Ол дегеніміз біздің Шымкент қаласының төтенше жағдайлар департаменті 33 бағыттарды ұстап алу, перехват ұстап алып, өзінің халыққа назарын жеткізу болып танылады. Бұл жүретте телерадионы, одан кейін өздеріңіз сияқты телеканалдарды, радионы, сонымен қатар барлық SMS хабарламаларды және біздің төтенше жағдайлар департаментіне қарасты дәрмен төтенше жағдайлар министрлігіне қарасты дәрмен қосымшасы арқылы халыққа қазіргі таңдағы болатын немесе алдын алатын төтенше жағдайлар туралы халыққа жеткізеді. Сонымен қатар дабыл қаққыштармен қоса электросиреналар онымен бірге қаладағы дауыс ұзартқыш көліктерді, оның ішінде төтенше жағдайлар департаменті және біздегі меморандумдарға сәйкес полиция департаментінің қызметкерлері, сонымен қатар мынау жедел жәрдем қызметкерлерінің барлықша дабыл қаққыш ұзартқыш арқылы халықты құлақтандырып назарларын аулап, құдай сақтасын, бірақ халыққа төтенше жағдайдың алдын алу бойынша және болған жағдайда оның іс-әрекеттерін түсіндіру бойынша жұмыс атқару пысықталған. Тамаша. Жалпы өзіңіз дәл қазір басқарып отырған басқарма, азаматтық қорғаныс басқармасында бүгінгі таңда соңғы жаңалықтар не болып жатыр? Қандай жаңалықтар болып жатыр? Қандай тың өзгерістер белең алып жатыр? Енді халық арасындағы біздің басқарманың атының өзі азаматтық қорғаныс басқармасы. Шымкент қаласының тұрғындарын және қонақтарын алаңдатушылыққа шақырмаймын, бірақ басқарманың атында өзі азаматтық қорғаныс деген басқарма болғаннан кейін біз бейбіт және соғыс уақытында жұмыс атқаратын басқарма болып табыламыз. Бұл дегеніміз төтенше жағдайдың алдын алу Қазақстан Республикасының жаңа тағы сөзімді қайталайын, бейбіт және соғыс уақытында халықты қазіргі заманғы зақымдаушы құралдардан халық жергілікті жерді, халықты және оның материалдық құндылықтарын қорғау бойынша бірқатар жұмыстар атқарамыз. Ол дегеніміз халықты эвакуациялау, одан кейін халықты панаханаға орналастыру, қорғау, қауіпсіз жерге орналастыру. Сонымен қатар қорғаныс қорғаныстармен қамтамасыз ету, ол дегеніміз газтұмылдырық противогазбен қорғаныс құрылғыларымен қамтамасыз ету. Сол ретте бірқатар жұмыстар атқарамыз. Қазіргі таңда Шымкент қаласының аумағында 123 эвакуациялық жинау пункті құрылған. Ол дегеніміз табиғи және техногендік төтенше жағдай немесе бейбіт жағдайдан соғыс жағдайға көшкен кезде халықты қауіпсіз аймаққа көшіру бойынша бізде 123 эвакуациялық жинау пункті құрылған. Ол эвакуациялық пункттердің нысаны 95% білім беру орталарында, мектептерде құрылған.
Biz sol Төтөнчөлөр департаменти билим башкармасына карасты мектептер менен тыгыз байланышта жумушту жүргүзүп, бул ретте жумуштун натыйжеси өздөрүңүзгө маалым. 2019 жылы Арыс қаласындағы болған оқыс оқиғаға байланысты Шымкент қаласының төтеншілер департаментінің штабы және азаматтық қорғау құрылымдары тиісті деңгейде жұмысын көрсете алды деп білемін. Сонымен қатар бұл жауынгерлік дайындықты біз ары қарай өрістетіп дайындықта ұстап тұрдық. Сонымен қатар жаңа өзімнің сөзімді жалғай кетейін. Қорғаныс ғимараттарын дайындыққа келтірдік және қала аумағында халықты қауіп химиялық қауіпті нысандардың қасындағы тұратын тұрғындарға газ тұмылдырықтарды, противогазларды сатып алу, тағы да оны қалай пайдалану бойынша және мектептердегі газ тұмылдырықтарды тарқату бойынша тиісті деңгейде және дұрыс бағыттағы жұмыстарды Төтеншілер департаментімен қойылды. Керемет. Енді осы орайда жалпы Нұржан аға, отбасыға көңіл бөлу, дос жаран, туған туысқандарға көңіл бөлуге уақытыңыз бар ма жалпы? Сонша Шымкенттің 1 миллионға жуық халқының мәселесі тікелей сізге байланысты. Енді түнде бүгін бір жер сілкіну мүмкін деген сияқты қауіппен ұйықтау деген сияқты қалай? Енді мынау еліміз халықтың әр қазақ жалғызым дегендегідей біздің күнделікті жұмысымыз осы халықтың қауіпсіздігімен байланысты болғаннан кейін әрине бірінші таңда қаланың тұрғындарының қауіпсіздігі одан бөлек өзімнің анам бар, ағайын туыс бауырларым бар, отбасым бар. Жұмыстан тыс уақытта көңіл бөліп, сол өздеріңіз сияқты бағдарламаға шақырған кезде бүгінгі көктемнің керемет бірінші күні, алғыс айту күнімен біздің қиында қызықты жұмысымызға көніп төзіп жүрген аяулы анама және жарыма, отбасыма алғысымды айтқым келеді. Тамаша. Я шындап келген кезде төтенше жағдайлар департаментінде жұмыс жасау өте қиын, өйткені таңның атысы кештің батысты халықтың қауіпсіздігін қамтамасыз ету деген үлкен жауапкершілікті талап ететін дүние ғой. Сол себептен де барша отбасыңызға алғыс білдіреміз. Осындай қиын қыстау сәттерде де қасыңызда болып, үнемі қолдау көрсеткені үшін. Және сіздерге алғыс айтамыз, себебі қаланың тікелей тыныштығы барлығы тікелей сіздерге байланысты. Біз енді қиын етсе сол ақпаратты керемет етіп халыққа бөлісу немесе халыққа жеткізу ғой. Ал сіздер расымен сол күштің қайнап жатқан ортасындасыздар. Кез келген төтенше жағдай, су тасқыны, от, жалпы суға салса батпайтын, отқа салса жанбайтын адам болып, Құдай қаласа Шымкенттің, Қазақстанның бейбіт өмір сүруінде аянбай еңбек етулеріңізге тілектеспіз. Олай болса сөздің түйіні болсын біздің көрермендерімізге деген наурыз мерекесі келе жатыр. Бүгін халықаралық керемет алғыс айту күні. Таңғы тілек болса мархабат. Мен Шымкент қаласының қонақтары мен тұрғындарына өз атынан және Төтеншелер департаментінің атынан алғысымды білдіргім келеді. Неліктен? Өйткені біз күнделікті жыл мезгеліне сәйкес үгіт-насихат жұмыстарын жүргіземіз. Ол дегеніміз өздеріңізге мәлім. Көктемгі кезде су тасқының алдын алу, қысқы маусым басталатын кезде улы газдың алдын алу бойынша және жазғы маусым кезінде судағы қауіпсіздік бойынша халық арасының тұрғындарымен бір қатар үгіт-насихат жұмыстарын жүргіземіз. Ол ретте әр тұрғындар Төтеншелер департаментімен жүйелі түрде бірге жұмыс істеп жатқанына ол көзіміз жетіп, бізді дұрыс түсініп, біздің ол кісілерге жеткізгіміз келген ақпаратты қабылдап, өздерінің қауіптілігін қамтамасыз еткені бұл Төтеншелер департаментінің бірде-бір мақсаты, бірде-бір жұмысы. Қала тұрғындарын керемет алдағы келеатқан мейрамдарымен құттықтаймын. 8 наурыз, одан кейін келеатқан еліміздегі керемет мейрамдардың бірі 22 наурызбен құттықтағым келеді. Сонымен қатар өз атымнан Шымкент қаласының Төтеншелер департаментінің басшысына Мадияр Есенгелдіұлы Жақсыбаев мырзаға алғысымды айтқым келеді. Өйткені Төтеншелер департаментінің ұжымы бірге қандай да бір табиғи техногендік төтенше жағдайдың алдын алу, оны жою салдарынан қоян қолтық бірге тұрып жұмыс атқарып жатырық. Өзімнің әріптестеріме алғысымды шексіз, алғысым шексіз. Сол кісілердің барлығына алғысымды айтқым келеді. Сіздерге де алғыс. Дәл осындай көңіл күймен біз бағдарламамызда өлеткен әсем әнге береміз.